Бүгінгі тақырып соғыстан кейінгі қайта құру және КСРО-дағы әкімшіл жүйенің қалыптасуы. Соғыстан кейінгі Кеңес одағы бірінші сұрағымыз. Соғыстың аяқталуы және жеңістің алғашқы айларындағы шаттық саяси режимнің либералдануына деген үміт тудырды. Бірақ 1946-48 жылдары 30 жылдарда қатаң саяси әдістерге қайта оралатыны анық болды. Мемлекеттік меншікті ұрлағаны үшін мәліметтерді жасырғаны және мемлекеттік құпияларды жариялағаны үшін 25 жылға дейін соттауды қарастыратын қылмыстық жауапкершілік күшейтілді. Министрліктер мен ведомстволарда кеңестік жұмысшылардың теріс қылықтармен күресу үшін қоғамдық жазалаушы органдар, соттары деген соттар құрылды. КСРО-ға кері қайтарылған бұрынғы әскери тұтқындар мен Германияға күштеп алып кеткен бейбіт тұрғындарды қуғын сүргінге ұшыратты. Бейбіт өмірге қайта оралған адамдар соғыс аяқталғаннан кейін елде өзгерістер болатынына сенді. Жұмысшылар соғысқа дейінгі қатаң заңдардың жойылуын күтті. Соғыстан кейін Кеңес одағының шекаралық аумағы өзгеріске ұшырады. Гитлерге қарсы коалиция бойынша одақтастардың келісімімен оңтүстік Сахалин, Курил аралдары Кеңес одағына өтті. Картадан қарайтын болсаңыздар, Ресей территориясы болса, қызыл түспен жаңағы Сахалин аралы берілген, осының оңтүстік Сахалин аралы КСРО-ға берілді, және жанында Курил аралдары. Немесе үлкейтілген картадан көретін болсаңыздар, мынау Курил аралдары. Міне осы Сахалиннің, оңтүстік Сахалин мен Курил аралдары Кеңес өкіметіне берілген болатын. Және КСРО мен Финляндия арасындағы келісімшартқа сәйкес солтүстік батыс шекарадағы Печенг аймағы Кеңес одағына берілді. Картадан қарайтын болсаңыздар, мынау Кеңес одағы болса, жанындағы Финляндия. Міне осы екеуінің арасындағы осы Печенг, қазір мен стрелкамен көрсетіп тұрмын, Печенг аймағы осы КСРО-ға берілген болатын. Одан кейін Потсдам конференциясының шешімі бойынша КСРО құрамына Шығыс Пруссия жері қосылды. Пруссияның әкімшілік орталығы Кенигсберг 1946 жылы Калининград болып өзгертілді. 1946 жылы. Картадан қарайтын болсаңыздар, кезінде Германияның жері болған Шығыс Пруссия, Литва мен Польшамен шекараласып жатқан Шығыс Пруссия деп жатқанымыз осы жер, міне Кенигсберг 1946 жылы Калининград болып өзгертілді және КСРО-ға берілді бұл территория. Картадан, ірірек картадан қарайтын болсаңыздар, міне Ресей Федерациясының ашық жасыл түспен Ресей Федерациясының жері болса, қою жасыл түспен біреу Калининград, бұрынғы Шығыс Пруссия жері берілген картада. Яғни Ресеймен тікелей шекарасы жоқ, теңіз жолы арқылы ғана шығуға болады. Бұл да қазір Ресей Федерациясының аймағы. Сонда қарап отырсаңыз, соғыстан кейін бұл КСРО-ға берілген жерлер екен, есте сақтаймыз. Алынған аумақтар тиісті халықаралық құқықтық құжаттармен бекітілді. Енді екінші сұрағымыз. КСРО-дағы әкімшіл жүйенің нығаюы. КСРО-ның фашизмді жеңудегі шешуші рөлі Сталиннің есімімен байланысты насихатталды. Нәтижесінде оның халықаралық беделі артып, қоғам өміріне қатаң бақылауды қайта орнатты. Сталин партиялық мемлекеттік қызметтегі орнына қарамастан жаңаша ойлайтын адамды қудалау науқанын бастады. Партия, экономика және әскери мамандар ұрпақтары жөнсіз қуғын сүргінге ұшырады. Генетика, кибернетика салаларын жалған, шындыққа жанаспайды деп есептеді. Есте сақтаймыз, генетика, кибернетика салаларын жалған, шындыққа жанаспайтын салалар деп есептеді. Экономика саласында қатаң орталықтандыру және
әкімшіл әміршіл басқару жүйесі сақталды. 1952 жылдың қазан айында бүкіл жаңағы одақтық коммунистік, яғни большевиктер партиясы, егер бұрын ВКП П деп осылай белгіленетін болса, кеңестер одағының коммунистік партиясы болып өзгеріп, ККП болып өзгеріп, партияның 19-ші съезі өтті. 1946 жылы халық комиссариаттары қайта құрылып, министрліктер деп аталды. Яғни бұрынғы халық комиссариаттары енді министрліктер деп атала бастады. КСР жоғары кеңесі өз жұмысын қайта жандандырды. Кәсіподақтар, комсомол, бірқатар қоғамдық ұйымдардың съездері өтті. Бұл үлкен іс-шара болды, өйткені партия съездері 13 жыл бойы шақырылмаған еді. Бірақ жеке басқа табынушылық өзінің шарықтау шегіне жеткендіктен шешім қабылдау бұрынғыша Сталиннің құзыретінде болды. Мына алдарыңызда соғыстан кейінгі КСР-ны қалпына келтіру жұмыстары түсірілген. Жалпы бұл сол кезеңнің үрдісін көрсетіп жатыр. Соғыстан кейін бүкіл қалаларды, қираған қалаларды қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатты. Келесі сұрақ: Хрущев жылымығы. 1953 жылы 5 наурызда Сталин қайтыс болды. Сталиннің қазасынан кейін КСР басшылығына Хрущев келген болатын. Алдарыңызда тұр: Никита Сергеевич Хрущев. Бұл кісі КСР-ны Сталиннен кейін басқарған кісі. Сталиннің жеке басқа табынушылығын айыптап, Хрущев қалпына келтіру жұмыстары біртіндеп жүргізілді. Сталин және оның айналасындағылардың қылмыстарын әшкерелеген, басқарудың диктаторлық әдісін сынға алған, қуғын-сүргінге ұшырағандарды жаппай ақтауды қарастырған ККП-ның 20-ші съезі, бұл 1956 жылы ақпан айында болған, ел тарихындағы маңызды бетбұрыс болды. Съезд сонымен қатар партияның идеологиялық тұжырымдамасына өзгеріс енгізді. Пролетариат диктатурасы идеясынан бас тартып, жалпы халықтық мемлекет тұжырымы жарияланды. Өткен 10 жылдықтағы саяси және экономикалық сәтсіздіктер Сталиннің жеке басына жаңағы табынушылықпен байланыстырылды. Хрущев осы құбылысқа байланысты 4 мәселені атап өтті. Бірінші, заңның бұзылуы және жаппай қуғын-сүргін. Екінші, Ұлы Отан соғысы кезіндегі Сталиннің қателіктері мен жеке шешімдері. Үшінші, партиялық басқарудың ұжымдық қағидаттарының бұзылуы. Төртінші, партия мен мемлекет тарихында өз рөлін жоғарылатуға бағытталған Сталиннің әрекеті. Хрущев есептік баяндамасында ішкі істер халық комиссариаты органдарының әрекеттерін әшкереледі. Онда айыпталушыларды азаптау, олардың тізім бойынша атылуы, жалған мойындау құжаттарын дайындау сияқты зорлық-зомбылықтарын айыптады. 20-ші съезден бастап 1930-50 жылдардың басында қуғын-сүргінге ұшырағандарды ақтау істері біртіндеп барлық жерде жалғасты. Жазықсыз деп танылған миллиондаған адам лагерлер мен қуғын-сүргіннен босатылды. Сталиннің кезінде зардап шеккен барлық халықтың құқықтары қалпына келтірілді. 1957 жылы ақпанда соғыс кезінде таратылған балқар, шешен, ингуш, қалмақ және қарашай халықтарының ұлттық автономиялары қайтарылды. РФСР құрамындағы шешен-ингуш, қалмақ 1958 жылдан бастап, Кабардин-Балқар, Қарашай-Черкес АКСР-лері қалпына келтірілді. Есте сақтаймыз. Қайталап айтам: 1957 жылы ақпанда Балқар, шешен, ингуш, қалмақ және қарашай халықтарының ұлттық автономиялары қайтарылып, РСФСР құрамындағы шешен-ингуш, қалмақ, Кабардин-Балқар, Қарашай-Черкес АКСР-лері қалпына келтірілді. Алайда сталиндік дәуірде зардап шеккен кейбір халықтар ресми ақталған жоқ. Мысалы, Еділ бойындағы немістер, Қырым татарлары, одан кейін Месхетин түріктерінің құқықтары қайтарылмады. Осы 3 ұлтты есте сақтаймыз: Еділ бойындағы немістер,
Қырым татарлары және месхетин түріктері. Олардың құқықтары өкінішке орай қайтарылмады. Олар ақталмады. Қуғын-сүргіннің зардабын Хрущев тек Сталинге артты. Ол Сталиннің жақын жақтастарын, оның серіктестерін жауапкершіліктен босатты, өйткені өзі де солардың қатарында болған еді. 20-шы съезд елдегі саяси жағдайды түбегейлі өзгертті. Оның ықпалымен қоғамдық сананың барлық деңгейінде, яғни тарихи, идеологиялық, әлеуметтік, психологиялық, адамгершілік өзгерістер орын алды. Жеке басқа табынушылықтан құтылу әлеуметтік көзқарастың дамуына, қасаң қағидаттардан арылуға әсер етті. Сын аймағы кеңейді. Хрущев жылымығының әсерінен әлеуметтік жаңғырудың басы ретінде жеке басқа табынушымен күресуші адамдар буыны, яғни 60-шы жылғылар қалыптасты. Енді мынау ауыл шаруашылық мәселелеріне келетін болсақ, ауыл шаруашылық мәселелерін шешу, астық өндірісін ұлғайту үшін елде тың және тыңайған жерлерді игеру басталды. Социалистік жүйе орнаған мемлекеттер арасындағы қарым-қатынастар достық және ынтымақтастық туралы шарт негізінде жүзеге асты. 1949 жылдан бері КСРО, Болгария, Венгрия, Румыния, Польша және Чехословакия, сондай-ақ басқа да бірқатар елдердің экономикалық қатынастары, экономикалық өзара көмек жөніндегі кеңес тарапынан үйлестірілді. Қысқаша ЭОК деп аталатын. Австриямен мемлекеттік келісімге қол қою басты жетістікке айналды. 1955 жылдың мамырында КСРО басқа да ұлы державаларымен бірге тәуелсіз демократиялық Австрияны қалпына келтіру туралы шартқа қол қойды. Халықаралық қатынастардағы жылымық шынайы болды және көптеген елдердің бір-біріне сенімді қарауына мүмкіндік берді. Картадан көріп тұрсыздар, Австрия міне Европаның осы бөлігінде орналасқан. Міне сол елмен өте жақсы қарым-қатынас орнаған болатын. Никита Хрущевтың 1953-64 жылдары билік басында болған Никита Хрущевтың билігі кезінде ғарышты игеру басталды. Жердің алғашқы жасанды серігі ұшырылды, спутник дейміз. Міне сол жасанды серік 1957 жылы ұшырылған болатын. Ғарышқа алғаш рет адам баласы, яғни Юрий Гагарин 1961 жылы ұшқан болатын. Тұңғыш әйел ғарышкер Терешкова да ұшты 1963 жылдар. Яғни есте сақтаймыз, ОБТ сұрақтарында міндетті түрде келуі мүмкін. Яғни жердің алғашқы жасанды серігі КСРОдан жіберілді осы Хрущевтың кезінде 57 жылы ең алғаш. Юрий Гагарин, яғни ең тұңғыш адам баласы космосқа 1961 жылы ұшты және ең тұңғыш әйел баласы, яғни әйел адам Терешкова 1963 жылы ғарышқа ұшқан болатын. Міне алдарыңызда Юрий Алексеевич Гагарин және Валентина Терешкова, ең алғаш космосқа ұшқан әйел адам. Алғашқы ядролық электростанциясы, Ленин атындағы атомды мұз жарғышы, реактивті жолаушы ұшағы, автоматтандырылған өндірістік нысандар пайда болды. Ғылыми-техникалық прогресс жеделдей түсті. Ондаған миллион гектар тың және тыңайған жерлер игерілді. Батыс Сібірде мұнай мен газдың үлкен қоры ашылды. 1953-1964 жылдардағы саясаттың негізгі жетістіктерінің бірі ол зейнетақымен қамтамасыз ету, тұрғындардың табысын көтеру, тұрғын үй мәселесін шешу. Ол үйлерді Хрущевка деп те атайды осы күнге дейін. 5 күндік жұмыс апталығын енгізу сияқты әлеуметтік реформаларды жүзеге асыру болды. Хрущев жылымығы кезеңі кеңес мемлекетінің тарихында қиын кезең болды. Қысқа мерзімде, яғни 10 жыл ішінде көптеген өзгерістер мен инновациялар енгізілді. Ең маңызды жетістік ол сталиндік жүйенің қылмыстары, тоталитаризмнің салдары әшкереленді. Сонымен қорытындылай келе айтатынымыз, Хрущев жылымығы саясаты үстірт сипат алып, тоталитарлық жүйеге толық әсер етпеді. Маркстік лениндік идеяларын ұстанған бір партиялы жүйе үстемдік құрды. Хрущев толықтай жеке басқа табынудан бас тартқан жоқ.
себебі бұл өз қылмысын мойындауды білдіретін еді. 1964 жылы Хрущевқа қарсылық күшейді. Осы кезеңнен бастап Кеңес одағының тарихында жаңа дәуір басталды. Видеоға лайк басып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. ұбт-ға дайындық курсына жазылу үшін төмендегі описанияға өтсеңіздер болады.